Павлодар облысында соңғы тәулікте 219 адам коронавирус жұқтырды. Өңір қауіптіліктің қызыл деңгейінде тұр. Індет кеңінен етек жайып барады. Эпидемиологтар мұның бірнеше себебін атады. Біріншіден ұзаққа созылған аязда орай себеп. Екіншіден жаңа жыл мерекелері кезінде халық босаңсып кетті. Қазір тұрғындар арасында өткір респираторлық вирустық инфекцияға шалдыққандар саны 2 есеге артқан. Коронавирус індетінің таралуы жағынан Павлодар облысы көш бастап тұр. Бүгінгі күні ауру жұқтырған 12328 науқас тіркелді. Олардың 60% немесе 7360-ы облыс орталығының тұрғындары. Тығырыққа тірелген эпидемиолог мамандар аурудың өршу себебін анықтауға кірісіп кетті. Бұл негізінен ауырған адамдармен жақын араласқандар, отбасы, туыстарымен қызмет барысында байланыста болғандар. Мәселен, кешегі тәулікте 219 адамнан табылды. Олардың 179-ы симптомды, 40 науқастан симптомсыз белгілер анықталды. COVID-19 қаңтар айының 2-ші және 3-ші 10 күндігінде көптеп тарала бастады. Мамандардың айтуынша, инкубациялық кезең жаңа жылдағы басқосуларға сәйкес келеді. Аймақта қазір суық тип ауру деңгейі де өткір тұр. 2020 жылмен салыстырғанда вирустық инфекция мен тұмау көрсеткіші 2 есеге артқан. Ал коронавирус індеті қаңтар айының басынан өрши түсті. Алғашқы аптада 549 оқиға санықталды. Өсім 5,18% құрады. Қаңтардың 2-ші аптасында ауру жұқтырғандар саны 616-ға жетті. Ең көп деңгейі осы айдың 3-ші 10 күндігіне келіп отыр. 1339 оқиға 12%-тен асады. Қаңтардың 12-сі мен 13-інде инкубациялық кезең өтті. Ковидпен қатар өткір респираторлық вирустық инфекция да кеңінен тарала бастады. Ал қаңтардың 20-сынан коронавирус белгілері бар өкпенің қабынуы белең алды. Суық тиіп ауру деңгейінің артуына ұзаққа созылған аяздар әсер еткен. Өйткені көп қабатты үйлерде жылу параметрлері төмендеп кетті. Қазір күн жылынып, тұрғын үй секторындағы жағдай реттеле бастады. Қатты аяздарда көп қабатты үйлердің қабырғалары суып кетті. Әсіресе панельді үйлерде тұратындар үшін қиын болған рас. Халықтың шағымы бойынша арнайы комиссия жұмыс істейді. Ал дәрігерлер коронавирус індетінің көптеп анықталуына кең көлемді ПТР зерттеулердің үлесін қосады. Облыс аумағында жұмыс істеп жатқан 7 ПТР зертханада бір күн ішінде 2000-дай тест жасалады. Мәселен, бұл зертханаға 3 ауруханадан сынама материалдар түседі. Күніне біз 120-ден 220-ға дейін анализ, ПЦР анализін қараймыз. Оның ішінде 3-9% көрсеткіш. Аймақтағы провизорлық госпитальдарда орын жеткілікті. Дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры жинақталған. Аурудан жазылып шыққан науқастар саны артып отыр. Конечно, есть причина это. Сырттан келген оқиғалар да бар. Бұл жерде шекаралас жатқан Ресей Федерациясынан келгендерді айтып тұрмын. Бүгінде шекарадағы жағдай тұрақталған. Ауру жұқтырудың 1,5 оқиғасы тіркелу үстінде. Жұқпалы ауруларға арналған модульді госпиталь жұмысын бастаған 3 ай ішінде бұл жерде 800-дей адам емделген екен. Олардың басым бөлігі ауруынан айығып, өзінің отбасына қайтып оралды. Бұл жерде қазір 170 адам ем қабылдап жатыр. Олардың 14-і жансақтау бөлімінде екен. Біздің мұндағы келудегі мақсатымыз науқастарға жасалып жатқан жағдайды өз ауыздарынан есту. Денсаулықтарыңыз қалай? Бұл жерге қашан түстіңіз? Мен 11-ші январдан осында жатырым. Қал жағдайым түскенде өте қиын болды. Қатты ауырдым. 64 поражение болып, реанимацияда 3 күн жаттым. Ес-түс болдым. Ойлағам шықпайтын шығармын деп. Беті бері қараған Зинаида Жүнісова жуық арада үйіне шығады. Күрделі эпидахуалға байланысты бірнеше мәрте қызыл аймаққа енген Павлодарда бүгін облыстық штабтың отырысы өтті. Аймақ басшысы коронавирусқа қарсы күрес шараларын күшейтуді тапсырды. Тұрғын үйлерді жылумен қамту ісі де басты назарда болады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Игіліков, хабар 24, Павлодардан.